Қазақстанның ұлттық график өнерінің хас шебері Евгений Сидоркиннің туғанына 85 жыл толу құрметіне арналған көрменің ашылу салтанатына белгілі қоғам қайраткерлері, суретшілер және осы көрмені ұйымдастырып отырған Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайының қызметкерлері қатысып, суретшінің шығармашылығына баға берді. Себебі суретшінің артына қалдырған графикалық мұрасы бұл қазақ халқының ұлттық тарихын, әдебиетін және дәстүрін терең зерттеудің нәтижесінде туындаған туындылар болып табылады. Сонымен қатар суретші осы қазақтың тарихын, дәстүрін зерттеу барысында халық аңызынан немесе көркем әдебиеттен алады. Яғни осы көркем әдебиетті халық аңызын зерттеу барысында ол көптеген өзінің графикалық туындыларын қалдырды. Әкем бұл жерге студент кезінде келгеннің өзінде оның табиғатына, адамдарына, өз ойын бейнелеудегі пластикалық тіліне бірден ғашық болды. Одан үйреніп қалыптастырған бейнелеу мәнерін өзінің көптеген туындыларында шеберлікпен қолданды. Евгений Сидоркин халық ертегілеріндегі аңғал, байшонжарды алдап, қарапайым халыққа көмектесетін өз кейіпкерлерін көңілді суайттар атты топтамасында әсерлі бейнелейді. Осы бір еңбекке биыл 57 жыл толады екен. Суретшінің салған суреті жадағай тасқа басу арқылы сомдалатын. Әрине, мұндай күрделі әдіспен бейнедегі образдарға көлем бере отырып, сезімді, сүйіспеншілікті, құштарлықты беру өте қиын. Мұндай жетістік хас шебердің қолынан ғана келетін құдірет еді. 1960 жылы суретші Евгений Сидоркиннің шығармашылығын тағы бір маңызды кезеңге көтеретін оқиға орын алады. Ол қазақтың классик жазушысы Мұхтар Әуезовпен кездеседі. Бұл кездесуден кейін суретші Абай жолы романын иллюстрациялауға кіріседі. Осы үлкен романға иллюстрация жасау барысында суретші шығарманы бірнеше рет оқып шығады, сөйтіп бас кейіпкерлердің, Абайдың, Тоғжанның немесе Құнанбайдың образдары суреттелген жолдарды ерекше сызып өтіп, осы автоглитография тәсілінде романның маңызды тұстарын және де бас кейіпкерлердің образын керемет етіп береді. Я қай кезде айтылғаны белгісіз, ауыздан ауызға таралған батырлар, жырлары да суретшіні бейжай қалдыра алмаған. Қобыланды, Қамбар, Ертарғын батырлар бұл нағыз күшті жауынгер, сонымен қатар поэтикалық образдар еді. Бұл образдарда паңдық, батылдық пен сұлулық, ұлылық пен адамгершілік басым. Евгений Сидоркин қазақ эпосының екі томдығының да иллюстрациясын өзі жасайды. Ол қазақ батырларының өр тұлғасын қара ақ түспен өрілген линогравюраның негізгі желісіне өзегін айналдырады. 1963 жылы Евгений Сидоркин автолитографиялық мәнермен ұлттық ойындар атты суреттер топтамасын салады. Кейін ол қазақтың ұлттық ойындары мені өзінің батылдығымен, қызуқандылығымен таңдандырған еді деп есіне алады. Ол бұл жерде көкпар ойынының уақытқа бағынбайтындығына айрықша мән береді. Яғни литографияда сызықтар не болмаса түстік дақтар арқылы суретші тек қана композицияның жаңағы суреті ғана емес, сонымен қатар сол жердегі негізгі ойды, терең ойды, сонымен қатар композицияда көңіл күйді керемет көрсете білді. Бұл жетістіктер Сидоркин өнерінің әлемдік құбылысы ретінде танылғанын дәлелдейді. Сәкен Сейфуллиннің бесік жырына арналған мына бір шығарма ана мен баланың арасындағы қалтқысыз сүйіспеншіліктің символы іспетті әсерлі кескінделген. Ана жүзінен төгілген мейірімде шек жоқ. Евгений Сидоркиннің қаламынан туған шоқтығы биік бұл шығарма күні бүгінге дейін көрерменнің таңданысын туған.